Елімізде кәсіпкерлік саласын цифрландыру жолға қойылып келеді. Сала бағытындағы мемлекеттік қызметтер жыл соңына дейін толықтай автоматтандырылады. Бұл туралы үкіметтің кезекті отырысында айтылды. Жалпы елімізде бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы тиімді жүзеге асып келеді. 24 миллиард теңгенің 639 жобасы кепілдендірілген. Бағдарламаны орындауға соңғы 7 айда 180 миллиард теңге жұмсалды. Мамандар бөлінген қаражаттан төленген салық 2,4% артқанын айтып отыр. Қазір моноқалалар мен ауылдық елмекендерде 2 жылдан кейін салық төлеуге қабілетті кәсіпкерлерді қолдауға көңіл бөлінуде. Сондай-ақ көрсетілетін қызмет уақыты қысқарып отыр. Мысалы, субсидиялау шешімі 25 күн емес, 5 күнде шығатын болады. Ал грант егерлері 48 күнде емес, 16 күнде белгілі болады. Келесі жылы ол шешім 3 күнде дайын болады. Абылай Мырзахметов. Белгіленген қаражаттың 14 облыста қазір жарты жылдың өзінде дефицит туып отыр, бірақ 11 облыста жергілікті мәслихат арқылы әкімшіліктер өздері қаражат бөліп отыр. Үш облысты айта кетсек, Батыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан, Ақмола облыстарының бұл мәселе әлі шешілген жоқ, соған облыс әкімдері көңіл бөлуін сұраймыз.